Биыл қазақ вальсының королі Қазақстан Республикасының халық артисі Шәмші Қалдаяқовтың туғанына 91 жыл. Осыған орай даңқты композитордың шығармашылығына арналған ән патшасы Шәмші аға концерт өтті. Жамбыл облыстық филармониясының әншілерінің қатысуымен ұйымдастырылған өнер кешінде қазақ вальсы королінің халық жүрегінен орын алған әндері шырқалды. Қайдасың бұл күнде арыс жағасында ана туралы жыр, жаңарған жамбылым, сыр сұлуы, қайықта деп тізіліп кете беретін шәмшендерін білмейтін қазақ жоқ. Дарынды композитор қоржында 300-ге тарта ән бар. Бүгінгі концертте де сол әндердің біраз орындалды. Сонымен қатар қалың көпшілікке туындылардың шығу тарихы таныстырылды. Кеште дара тұлға жайлы бейнероликтер, айтылған тұшымды ой-пікірлер лет экранынан көрсетілді. Басты мақсат халықтың көңілінен шығу болды, дейді ұйымдастырушылар. Әрине, бүгінгі концертке келушілердің саны көп болғанменен де біз науқанда мияға байланысты ашық қондырғысымен кіргізіп жатырмыз. Дегенмен де залымыздың 30% ғана көрерменмен толтырып жатырмыз. Бұл концертке сұраныс көп. Алдағы уақытта осы концертті біз қайталап қоятын боламыз. Енді концерттің барысында Шәмші ағамыздың ұмыт болған әндері және сахнада көп орындалмайтын әндері бүгінгі концертте орындалады. Жыл сайын ұйымдастырылатын концерттің биылғы ерекшелігі арнайы шақыртылған қонақтардың болуында. Мәдениет қайраткерлер, мәдениет саласының үздіктері, филармония әншілері және би ансамбльдері өнер көрсетті. Қазақ музыка өнерінің мұрағатын байытқан Шәмші ағамыздың кешіне жиналған халықтың қарасы да көп болды. Әншілері көрерменнің осындай кештерді сағынып қалғаны көрініп тұр. Осындай концерттердің бұдан былай жиі өтуі тілектеспіз, өйткені мынау індеттен құтылып халық мамыражай уақытқа жетіп қалған сияқтымыз. Осындай концерттеріміз көбейе берсін, біздің филармониямыздың шығармашылығы өсе берсін деген тілек айтқым келеді. Ән кеші ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай Қазақстан Республикасы мемлекеттік гимніне айналған «Менің Қазақстаным» туындысымен аяқталды. Шәмші қазақ өнерін үлкен жаңалық және ұлттық бояуы қанық өлмейтін туындылар олжалаған аса дарынды сазгер екендігін дәлелдеген өнерпаз. Осындай асыл азаматты әнші де әншісі көрермен де ұмытпақ емес. Өйткені Шәмші әндеріне сусап білген халықтың ықыласы жоғары болды. Оны көрермен қауымның риясы қошеметінен, көтеріңкі көңіл күйінен аңғаруға болады. Қайрат Бақтиярұлы, Нұрхат Алшынбай, 77 News.